Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысының екі орынбасарымен Африка елдері және Тынық мұхитымен Кариб бассейні аралдарында орналасқан мемлекеттердің аталмыш ұйымындағы 30 шақты тұрақты өкілі Нью-Йорктан Қазақстанға бет алды. Делегаттар Астана экономикалық форумына қатысады. Сапар аясында Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысының орынбасары Хелен Кларк арнамыздың ақштағы меншікті тілшісіне сұхбат берді. Форумның ашылу салтанатына қатысып, Қазақстанның бастамасымен құрылған мемлекеттік қызмет саласы бойынша Астанадағы аймақтық хабқа арналған отырысқа белсенді араласамын. Қазақстанды стратегиялық серіктес ретінде бағалаймыз. Сондықтан қарым-қатынас көкжиегін кеңейтуді көздейміз. Әсіресе мұнай мен газдың бағасы құлдырап жатқан кезде көптеген елдермен экономиканы әртараптандыру бойынша бірлесіп әрекет ету маңызды. Бұл ретте Қазақстан экономиканы ілгерілетудің бірегей жолын таңдады. Ал Астана форумы әлемнің әр қиырынан мықты мамандарды жинап, экономикалық мәселелерді талқылауға мүмкіндік береді.